Орталық сайлау комиссиясы Нұр Отан партиясынан президенттікке үміткер ретінде ұсынылған Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасы конституциялық талаптарға сәйкес екендігін жариялады. Мұның алдында Нұр Отан партиясының өкілдері Орталық сайлау комиссиясына президенттікке кандидат ретінде ұсыну туралы хаттаманың көшірмесін, сайлау жарнасының төленгендігін куәландыратын құжатты, Қасым Жомарт Тоқаевтың өмірбаяны мен жеке басын куәландыратын құжатты, жоғары оқу орнындағы білімі туралы дипломдарының көшірмесі мен мемлекеттік қызметтегі жұмыс тәжірибесі туралы мәліметтерді ұсынған болатын. Тиісінше Орталық сайлау комиссиясы уәкілетті мемлекеттік органдарға сұрау салып, қажетті мәліметтерді алды. Енді Қасым Жомарт Тоқаевқа қол жинауға арналған парақтар беріледі. 2019 жылғы 9 маусымға тағайындалған Қазақстан Республикасы президентінің кезектен тыс сайлауында Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан Республикасының конституциясында және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы Қазақстан Республикасының конституциялық заңында оған қойылған талаптарға сәйкестігін анықтау туралы қаулыны қабылдау үшін дауыс беруіңізді сұраймын. Бірауыздан рахмет.